Осы және өзгезе ақпараттармен студияда Ләйла Дулатқызы, Сурда аудармада әріптесім Самал Нұрым. Президент Қасым Жомарт Тоқаев Алматы қаласының әкімі Ерболат Досаевты қабылдап, шаһардың жыл басынан бергі әлеуметтік экономикалық есебін тыңдады. Қала басшысының мәліметінше мегаполистің қысқа мерзімді экономикалық индикаторы 107.6%-ға дейін өсті. Инвестиция 20.19%-ға ұлғайды. Шағын және орта бизнес субъектілерінің саны артқан. Сондай-ақ президентке Алматы қаласын дамытудың 2025 жылға дейінгі жоспарының негізгі басымдықтары және 2030 жылға дейінгі орта мерзімді перспективалар жобасы ұсынылды. Ерболат Досаев бірқатар әлеуметтік мәселелерді шешуге қаржы бөлінгенін айтты. Кездесу соңында мемлекет басшысы Алматы қаласын одан әрі дамыту жөнінде бірқатар тапсырма берді. Президент Қасым Жомарт Тоқаев Қазақстанның қылмыстық кодексіне және басқа да бірқатар құқықтық актілерге өзгерістер енгізетін заңға қол қойды. Түзетулер қылмыстық жолмен алынған кірістерді заңдастыруға және терроризмді қаржыландыруға қарсы іс-қимыл туралы деп хабарлайды Ақорданың баспасөз қызметі. Енді мұндай қылмыстар үшін мүлікті тәркілеумен қатар 6 жылға дейін, ал ұйымдасқан топтың құрамында жасалса 7 жылға дейін бас бостандығынан айыру жазасы көзделген. Сонымен қатар жаңа заң терроризмді қолдау мен қаржыландыруға байланысты жазаны күшейтеді. Заң парламентте маусым айында қаралды. Алматыдағы Сайран су қоймасынан ішек таяқшалар анықталды. Мамандар енді көлге түсу өте қауіпті екенін айтады. Қазір бізбен мегаполистен әріптесім Қуан Нұрақын тікелей байланысқа шығып тұр. Қуан, шаһар билігі мәселені қалай шешпек? Қайырлы кеш, Ләйлә. Бүгін осы мәселені талқылау үшін төтенше жағдайлар департаменті санитар дәрігерлермен бірлесе жиын өткізді. Нәтижесінде қоймадағы суды толық ағызып жіберу туралы шешім қабылданды. Себебі алынған сынама нәтижесі зиянды заттардың деңгейі қалыпты мөлшерден 5 есеге артқанын анықтаған. Төтеншеліктердің хабарлауынша соңғы кезде күннің күрт суына байланысты Сайранға шомылатын тұрғындардың саны көбейген. Осыған байланысты арнайы құрылған комиссия тексеру жұмыстары аяқталғанша тұрғындарды суға түспеуге шақырады. Көлдегі суды ағызып жіберуге кемі 2-3 күн уақыт кетеді, кейін қойманы қайта толтыру жоспарланған. Ләйлә, мендегі бар ақпарат осы, сөз сүзгін өзіңде. Рахмет әріптес, Алматыдан тікелей қосылған әріптесім Қуан Нұрақын. Солтүстік Қазақстан облысы Қызылжар ауданындағы Шаховской ауылында ірі қарадан бруцеллез анықталып, елді мекенде шектеу шаралары енгізілді. Індет ошағынан мал өнімдерін шығаруға тыйым салынды. Жыл басынан бері өңірде 345 мыңнан астам ірі қарадан жоспарлы сынама алынды. Нәтижесінде 85-нің бруцеллез жұқтырғаны анықталды. Қауіпті індет Айыртау, Ақжар, Аққайың, Мағжан Жұмабаев, Уәлиханов және Қызылжар аудандарында тіркелді. Өткен тәулікте елімізде коронавирус инфекциясы 187 адамнан анықталды. Қауіпті індетті жұқтырғандардың 92-сі Алматы, 46-сы Нұр-Сұлтан қаласында тұрады. Екпе салу жұмыстары жалғасуда. Бүгінге дейін вакцинаның бірінші компонентін 9 миллион 525 мың адам салдыртқан. Екінші компонентпен 9 миллион 310 мыңнан астам адам егілді. Еуропада маймыл шешегі өршіп барады. Соңғы екі аптада індетті жұқтырғандар саны 3 есе көбейген. Еуроодаққа мүше мемлекеттер келесі аптадан бастап індетке қарсы күресті күшейтпек. Қарт құрлықтағы соңғы ахуалды әріптесім Нұрсұлу Қасымнан білейік. Нұрсұлу, індет Еуропаның қанша елінде тіркелді? Ләйлә, дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының мәліметінше бүгінде әлемнің 51 мемлекетінде маймыл шешегіне шалдыққан 4,5 мыңнан астам адам тіркелген. Індетті жұқтырғандардың 90% Еуропаның 31 еліне тиесілі. Науқастардың 99% 21 мен 40 жас аралығындағы ер азаматтар. Әзірге өлім жітім тіркелген жоқ. Індетті жұқтырғандар 2 апта оқшауланып ем қабылдап жатыр. Нұрсұлу, Еуропада маймыл шешегіне қарсы вакцина салынып жатыр ма? Еуропа елдері маймыл шешегіне қарсы вакцинаны келесі аптада салуды бастайды. Ол үшін Еуропалық комиссия даниялық компания шығарған індетке қарсы екпенің 110 мың дозасын сатып алу туралы келісімге қол қойды. Жалпы қарт құрлық ғалымдары маймыл шешегінің бұл түрі бұрынғыларға қарағанда 15 есе тез мутацияға ұшырайтынына алаңдап отыр. Ләйлә, рахмет, естеріңізге сала өтейін. Бельгиядан тікелей қосылған әріптесім Нұрсұлу Қасым. АқШ Украинаға 820 миллион долларға қосымша әскери көмек беретінін жария етті. Оған екі зениттік зымырандық кешен, Химарс артиллериялық жүйесіне арналған оқ дәрі, артиллерияға қарсы 4 радар кіреді.
Елдің шығысында қарулы қақтығы жалғасып жатыр. Ресейдің қорғаныс министрлігі Лисичанскте мұнай өңдеу зауытын басып алғанын және әскердің қалаға кіргенін мәлімдеді. Дегенмен бұл ақпараттың рас өтірігі белгісіз. Украина қарулы күштерінің бас штабы Змеиный аралы шабуылға ұшырағаны туралы видео жариялап Ресейді айыптады. Мәскеу әзірге бұған қатысты түсініктеме берген жоқ. Айта кетсек, арал қарулы қақтығыс басталғалы Ресей күштердің бақылауында болған еді. Ал осы аптада олар бұл жерден өз еркімен кеткенін мәлімдеді. Тағы бір мәлімет, қазанның бірінен бастап Украинада әйелдер әскери есепке алынады. Олар елдің қарулы күштері мен ұлттық гвардиясында қосымша күш ретінде тіркеуде болады. Мұны осы елдің ұлттық қауіпсіздік және қорғаныс кеңесі мәлімдеді. Иранда қуаты 6 балдық жер сілкінісі болып 5 адам қаза тапты. 49 тұрғын жараланды. Кейбіреуі ауруханада жатыр. Мемлекеттік бұқаралық ақпарат құралдарының хабарлауынша, зілзала елдің оңтүстігінде таңертең болған, содан бері қуаты әртүрлі 24 дүмпу тіркелген. Рейтердің дерегінше бір ауыл жермен жексен болды. Ресми мәліметтерге сүйенсе, қазір іздеу құтқару жұмыстары толық аяқталды. Испанияның оңтүстік шығысындағы Коста-Брава курортынан жүздеген турист эвакуацияланды, себебі орман өрті қалаға жақындап қалған. Жалын 70 гектар аумақты күлге айналдырды. Құтқарушылар 350-дей саяхатшыны тікұшақтармен қауіпсіз жерге көшірген. Қазір от шарпыған аумақта өрті сөндіру жұмыстары жүріп жатыр. Ел жаңалықтары, Жамбылда әскерилер қару жарақты жоямыз деп, жайылым жерді өрттеп алды дейді тұрғындар. Қызыл жалын 2000 гектар аумақтың түгін қалдырмаған. Бір айдан бері дүмпуден мез болған жұрт жарылыстарды тоқтатуды сұрайды. Әскерилер қоймадағы қалдық қару жарақтарды жоямыз деп, Байзақ Жамбыл ауданының тұрғындарына арнайы хабарлама таратқан. Жайылым іргесіндегі ауыл тұрғындары мен маңайдағы шопандарға да ескертіп, қауіпсіздік шараларын қатаң ұстанамыз деп сендірген. Алайда соңғы дүмпулерден кейін жайылым отқа оранған. Жарылыстан кейін өрт шықты. Өртті өшірген адам жоқ. Бәрім өзіміз бас қосып өшіріп отыр. Жаратын болса мейлі жарсын, бірақ ол мера безопасности деген нәрсе бар. Отопление бар, отпашка жоқ. Водовоз, пожарный машина керек мысалға. Тұрғындардың айтуынша өртті сөндіруге ешкім асықпапты. Сол себепті де тілсіз жау шаруалардың 2000 гектар жерін тып-типыл қылған. Енді шопандар әскерилердің әрекетіне күйініп, қару-жарақ қалдығын жою мүлде тыйылсын деп талап қойып отыр. Күніге зырып болып отыр ғой. Техника безопасности ноль. Абсолютно ноль ғой. Бұл жерде мал шаруашылық жер. Бұл жерде полигон емес. Ал облыстық төтенше жағдайлар департаменті өкілдерінің айтуынша, өрістегі өртке олардың еш қатысы жоқ. Дала өрті әйнек қалдықтарының қызуынан немесе әлдебіреулердің темеге тұқылын тастағаннан деп отыр. Дала өртінің шығуы себептері ол темекіні тұқылын тастау, сонымен бірге күннің қатты қызуынан, шишалардың қалдықтарынан, мана оптикалық жарық беру салдарынан қызу болып, одан құрғақ шөптің жану оқиғасы орын алуы мүмкін. Қазір тілсіз жау толығымен сөндірілген, өрттің неден шыққаны анықталып жатыр. Барлығы 42 гектар аумақты от шарпыған. Жамбылдан Нұрдос Болатұлы, Ғани Айдарқұлов, Қазақстан ұлттық телеарнасы. Ақтөбе облысында пайдаланылмай жатқан 524 мың гектар жер мемлекет меншігіне қайтарылды. Бұл туралы өңірге арнай барған жер аманаты комиссиясының мүшелері мәлімдеді. Партия хатшысы, жер аманаты комиссиясының төрағасы Дәулет Кәрбек Қобда ауданындағы тұрғындармен кездесіп, атқарылып жатқан жұмыстарды баяндады. Бұған дейін мемлекет меншігіне қайтарылған жерлердің 40 мың гектарға жуығы егістік, яғни жоспар 105%-ға орындалды. Өңірде мал саны артып келеді. Былтыр жеке шаруашылықтарда 315 мың мал басы тіркелген. Сондықтан облыс бойынша елді мекен жерлерінің жалпы көлемін 195 мың гектарға ұлғайтылмақ. Соңғы бірнеше айда комиссияның күшімен Қарағанды, Жамбыл және Түркістан облыстарындағы 140 мың гектардан астам жайылымдық жер мемлекет меншігіне өткен. Қобда ауданында 2074 гектар жерді мемлекет меншігіне қайтардық. Енді ол ауылдың азаматтары ары қарата жалғастыратын болады. Ал егер Ақтөбе облысы айтады, Ақтөбе облысы бойынша айтатын болсақ, осы 2-3 аптаның ішінде біз 20 мың гектар жердің мемлекеттік меншігіне өтуіне осы жер инспекциясымен бірлесе жаңағы қызметтік жауапты құзырлы органдармен бірлесе осы жұмыс атқарып қайтардық.
Каспи жағалауынан табылған 220 итбалықтың нақты неден өлгенін анықтау мүмкін болмады. Өткен өлекселері жидіп кеткендіктен тесті сынама ала алмаған. Бұл туралы экология, геология және табиғи ресурстар министрлігі жанынан құрылған жұмыс тобының мүшелері мәлімдеді. Десе де ғалымдар бірнеше болжамды себептерін алға тартты. Біріншісі, итбалықтардың ашық теңізге ерте шыққан күшіктері әлсіреп өлген. Сондай-ақ су жануарлары браконьер құрған ауға және басқа да балық аулау құралдарына түсуі мүмкін. Ал Қашағандағы теңіз табанын тереңдету жұмыстарының итбалықтар тіршілігіне кері әсері жоқ деп есептейді мамандар. Тікелей осы тереңдету қазір жүріп жатқан тереңдету жұмыстары тікелей әсерін тигізбейді. Өйткені біріншіден ғалымдардың айтуынша табылған итбалықтардың ыдырау сатысына қараған кезде олар қыстың күні өлген. Ал тереңдету жұмыстары көктемгі кезден басталады Каспий теңізінде. Хабарымызды жалғастырамыз. Түркістан облысында мүмкіндігі шектеулі азаматтар тиісті жеңілдіктерден қағылған. Мұндай заң бұзушылықтар прокурорлар жүргізген тексеріс кезінде анықталды. Мәселен, Отырар ауданында үш бірдей кәмелетке толмаған балаға мүгедектік заңсыз тағайындалған. Яғни осы салаға жауапты мамандар жалған құжат жасап балаларды мүгедектер қатарына қосқан. Тиісті төлемдерде төленіп кеткен. Ал Сарағаш пен Сайрамда және Түркістан қаласында керісінше мүгедектер керекті құрал жабдықтармен қамтамасыз етілмеген. Арыс қаласы мен Сайрам ауданында кембағал жандарды жұмыспен қамту үшін бөлінетін квоталар мерзімінде белгіленбеген. Осы заңсыздықтарға қатысты сотқа дейінгі тергеу басталды. Талған заңдылықты бұзушылықтар бойынша қазір прокурорлық қадағалау актілері енгізіліп, бүгінгі таңда қаралу барысында нәтижесімен біршама лауазым тұлғалар тәртіп жауапкершілікке тартылатын болады. Түркістан облысында 19 жастағы бозбала мүмкіндігі шектеулі азаматтарға арнап протез жасап шығаруды қолға алды. Өнертапқыш жастың бұл дүниесі шетелдікіне қарағанда 10 есе арзан және көп функционалды. Робототехника мен IT технологияны жетік меңгерген Мұхамеджан Кеңесбек протездерді мұқтаж жандарға тегін беруге әзір. Біздің артықшылығымыз әр саусағы әртүрлі басқаруында және оны қол жұмып ашуында. Осылай. Жасанды алақан мен саусақтар иесінің ыңғайына қарай қимыл қозғалыс жасайды. Қаласы буындарды бұлшықет арқылы басқаруға болады. Егер оған ағзаның күш жетпесе, сенсорлық экран немесе мобильді қосымшаны пайдалану мүмкіндігі де бар. Протез қолдар 10 килограммға дейін зат көтеруге қауқарлы. Ішінде арнайы моторлар бар, яғни бұлса бір саусаққа жауап береді. И осы 90 градусқа, арнайы градусқа бұрылған кезде өзінің ішіндегі саусақтарын тартады. Сол кезде осындай қимылдар пайда болады. Осындай жасанды қол жасау идеясы Мұхамеджанның ойына шетелдік басылымдарды оқу кезінде туған. Сол мақалада әлемде 30 миллион адамның протезге мұқтаж екенін оқып біледі. Мұхамеджан көп балалы отбасының тұңғышы, колледжде білім алып, инженер мамандығын игеріп шықты. Кішкентайынан осы өзі әуес болды осындай заттарға құрастырып, арға жетілдірді, жаңағы білімін жетілдірді. Неше түрлі жарыстарға қатысты, жүлделі орындар алды, мысалы. Арғы райда қолдаймыз енді ата-ана ретінде. Мемлекеттің қолдауында жүгініп отырмыз. Мұхамеджан әзірге ісін қолындағы аз ғана қаржысымен дамытып келеді. Жұмыспен қамту бағдарламасы бойынша мемлекеттік грант алуға әрекеттенгенімен әзірге нәтиже болмаған. Ал Түркістан облысы бойынша 6000-нан астам азамат жарым жандығына байланысты протезге үйге мәжбүр. Бүгінгі таңға мұндай жасанды қол мен аяқ олардың жартысында ғана бар. Қазір қолына тек бета-тестер, ал біз исследование арқылы өте мысалға Британияда BioNTech деген компания бар, ол ең үлкен компания және технологичный. Біз содан асу мақсатымыз бар и және бағасын өте тиімді қылып портал социальный услуга арқылы халыққа тегін ұсынсақ деген ой бар. Мұхамеджан протезден бөлек қазір газ құбырындағы ақау мен уланудың алдын алатын қауіпсіздік түймесін де әзірлеуде. Дабыл қаққыш пәтерге улы газ тарай бастағанда ұялы байланыс арқылы иесіне бірден хабар береді. Қазір бұл жаңашылдыққа құрылыс компаниясы қызығушылық танытып 100 данасына тапсырыс беріпті. Сондай ақ төтенше жағдай қызметімен де келісім жасалуда. Түркістан облысынан Ғани Қалмаханов, Тұрлан Нұрбек, Қазақстан ұлттық телеарнасы. Өзгеде ақпараттар, еліміздегі урологтар гидронефроз диагнозы қойылған балаларға эндоскопия мен операция жасаудың тың әдістерін үйренді. Елордаға арнайы шақырылған түрік дәрігерлері өз тәжірибелерімен бөлісіп шеберлік сабақтарын өткізді. Али Текин осы дертті 25 жыл бойы емдеп жүрген білікті маман. Бүгінде Стамбулдағы клиникада жұмыс істейді. Жыл басында екінші балалар ауруханасы осы медициналық мекеме мен меморандумға қол қойған. Мақсат отандық урологтардың біліктілігін арттыру, жаңа технологияны игеру.
Болашақ аналар үшін скринингтік тексеруден өтудің маңызы зор. Бүгінде ультрадыбыстық зерттеудің көмегімен құрсақтағы баланың гидронефрозын анықтап диагноз қоюға мүмкіндік бар. Кейбір жағдайда нәресте тумай жатып та емдеу шараларын бастай беруге болады. Түркістан облысының Төлеби ауданында балалар жазғы демалысын тиімді өткізіп, ат спортмен айналысып жүр. Облыстық ұлттық спорт мектебінің мамандары жеткіншектерге аударыспақтың қыр-сырын үйретеді. Бұл әсіресе қалада тұратын балалардың ұлттық ойындарға қанығып өсуіне сеп болмақ. Қаратөбе алында тұратын Жұбаныш Көлбай қазақтың ұлттық ойына аударыспақпен 2 жылдан бері айналысады. Жасөспірім бұған дейін бокс пен күреске қатысқан. Осы екі спорт түрінің аударыспаққа көп көмек тиді дейді. Енді ол ел чемпионы болуды армандайды. Аударыспақта білегің мықты болу керек, тізені тірей білу керек, ат үстінде отыра білу керек. Төлеби ауданының Қаратөбе ауылында өтетін жаттығуға ауыл балаларынан бөлек Шымкент пен Леңгір қалаларынан жеткіншектер де қатысады. Бұл біріншіден балалардың жазғы демалысын тиімді өткізіп, салауатты өмір салтын ұстануға сеп болады. Мамандар ұлттық спорт ойындарына жасөспірімдердің қызығушылығы жоғары екенін айтады. Түймебек Жұмалиев аударыспақпен еліміздің және Азияның бірнеше дүркін чемпионы. Білікті бапкер балаларға ат үстінде күресудің айла тәсілдерін үйретіп жүр. Ауылдағы мектепте жаттығу жасаймыз. Сборын алында қаладағы ұлттық спорт мектепте сбор өткіземіз. Қазақстан чемпионатынан дайындаймыз, Азияға дайындаймыз. Аударыспаққа икемі бар балалар облыстық ұлттық спорт түрлері мектебіне шақырылады. Сондықтан бұл спортқа деген қызығушылық жоғары. Қазір оның қыр-сырын меңгеріп жүр. Ат үстінде қалай отыру керек, қарсыласты қалай аттан аударып тастауға болады. Барлығын жаттықтырушылар үйретеді. 15 жасымнан бастап жарысқа қатыстым. Көбінесе берді аттында көмек тиеді. Тек палуанға ғана тиесілеміз. Одан кейін көп Құдай қаласа тамыз айында тағы жарыс Қазақстан чемпионаты болады. Соған қыз үстінде дайындық жүріп жатыр. Өңірде балаларды ұлттық ойын түрлеріне баулайтын екі спорт мектебі бар. Онда спорттың 10 түрі бойынша 1000-ға жуық жасөспірім жаттығады. Айнұр Ақпаева, Еркін Оразбаев, Қазақстан ұлттық арнасы, Түркістан облысынан. Ал Жетісу облысының Қарабұлақ ауылында бір мезесі 500 бала күй орындап көпшілікті тәнті етті. Орталық алаңда Қазақтың қара домбырасын күмбірлеткен Ескелді аудандағы елді мекендерден жиналған оқушылар. Жалпы ауданда 1000-нан астам бала домбыра үйірмелеріне қатысады. Мерекелік шарада кәсіби күйшілер Қазақтың киелі аспабының шығу тарихын айтып, түрлі аңыздарды әңгімеледі. Ауыл тұрғындарының көңілін елең еткізген шарада жұрт ұлттық бұйымдардың көрмесін тамашалады. Балалар жағы асық ойнап, аға буын аудан өнерпаздарының концертін тамашалады. Зиялы қауым ақын Бақтыбай Жолбарысұлының ескерткішіне гүл шоқтарын қойып, рухына тағзым етті. Өзім қазіргі уақытта сегіз биді білемін. Бұйырса жақында Адай күйін үйренетін боламын. Домбыраны шерткенде мен өзімді өте еркін сезінемін. Мысалы көңіл күйім жоқ кезде домбыра шерсем, бірақ көңіл күйім көтеріліп, өзімді сондай жақсы сезініп қаламын. Тахауи Ахтанов атындағы Ақтөбе облыстық драма театры гастрольдік іссапармен Алматыға келді. Өнер ұжымы Ер Едіге этнофольклорлық тарихи драмасын көрерменге ұсынды. Ер Едіге тарихи драмасы Қазақ тарихындағы ең жарқын кезең Алтын Орданың 750 жылдығы аясында сахналанған тұңғыш қойылым. Едіге қайсар мінезді қолбасшы, Алтын Орданың соңғы әміршісі. Оның есімі ел аузында жатталып, елдік мүддені сақтап қалудағы батылдықтың үлгісі іспетті дейді режиссер. Екі ұжымды біріктіріп қойдым, филармония және де драма театрды. Бұл жерде хор әртістер бар және де Арайлы Ақтөбе ансамблі бар. Солардың барлығының қатысуымен бір жанрға келдік. Этно-фольклорлық тарихи драма деген. Бүгінгі айтарымыз осы. Алда мәселе бағдарламасы.